Für die Bessens? Nein, für die. Für die Bessens? Саламатсыздар ма, құрметті Бәйтерек ауылының Тәуелсіздік көшесінің тұрғындары. Бүгін міне Шамбаевтар отбасына келіп тұрмыз. Қайырымдылық акциясы бетінде Сырдария жалпы орта мектебінің әлеуметтік педагогы Жалмағанбетова Жұпардың бастауымен және Сырдария мектебінің түлегі Кенжебеков Қанаттың қолдауымен және Бәйтерек ауылының Тәуелсіздік көшесінің тұрғындарына үлкен-үлкен рахмет айтқымыз келеді. Бүгін мен Шамбаевтар әулетіне қайырымдылық акциясына осы Тәуелсіздік көшесінің тұрғындары атсалысты, қанат оқушымыз атсалысты, солардың жиналған қаражатына балалардың жататын кереуетін, нан пісіретін печкамызды, әсел печкамызды және не продуктілер, күнделікті керекті киім-кешектер алып келдік. Онымыз бар, газ плитамыз бар, барлығын шамамыз келгенше қайырымдылық жасауға тырыстық. Мына жерде ыдыстарымыз бар, бағанағы азық-түліктеріміз, бір қап ұнымыз бар. Сіздерге алланың нұры жаусын, рахмет, ниеттеріңіз қабыл болсын, әрқашанда бір-бірімізге осындай қайырымды болайық. Бұл өте ең үлкен сауап іс болып тұр. Осындай қайырымдылық жасасақ, біздің өзіміздің де отбасыларымызға, бала шағаларымызға да 10 еселеніп, 100 еселеніп қайтады. Құда қаласа, біздің мынау кішкене бөбектеріміздің қуанышы, бір күндік бүгінгі қуанышы біз үшін өте жақсы, керемет көңілге сыйлады. Осы отбасыға тек қана жақсылық тілейміз. Бала шағалары, әсел қызымыз үлкен бағана грант иегері болсын, өте сабақ өте жақсы, тәртібі өте жақсы оқушымыз әсел қызымыз. Тек қана жақсылық тілейміз. Сіздерге алланың нұры жаусын. Рахмет, көп-көп қызметтеріңіз тойдағы.